Ресейге салынған санкциялардың ел экономикасына тигізер нақты әсерін бағамдауға әлі ерте осындай ойын жеткізген ұлттық экономика министрі тіпті қандай да бір болжам жасаудан қашқақтады. Бас экономистің сөзінше бәрі Ресей мен Украина арасындағы келіссөздердің нәтижесіне байланысты, алайда Қуантыров қымбатшылық қысып инфляцияның тағы 2%-ға көтерілуі ықтималдылығын жоққа шығармады. Ал көрші елдегі бірқатар банктер SWIFT жүйесінен ажыратылса, Қазақстанның жайы не болмақ? Ұлттық банктің жауабын әріптесім Саят Ермектен білейік, ол бізбен тікелей байланыста. Саят, жүйеден ажыратылуы мүмкін банктердің тізімінде Сбер де, ВТБ да бар. Бұл шешімнің салқына бізге тие ме? Кеш жарық. Қайырбек, ең алдымен SWIFT дегеннің не екеніне тоқтала кетейін. Бұл жаһандық сервис, ол бүкіл әлем банктеріне бір-біріне тез және қауіпсіз ақша аударуға мүмкіндік береді. Еуроодақ, АқШ, Канада мен Ұлыбритания Ресей банктерін бұл жүйеден мүлде ажыратамыз деп белін бекем буып отыр. Бәрін емес, әзірге батыстың қара тізіміне еніп санкцияға ұшыраған ең ірілерін ғана. Ұлттық банк төрағасы болса, бұл шектеудің Қазақстанға әсер етпейтініне сенімді, елдегі төлем нарығына тікелей қауіп төніп тұрған жоқ дейді Ғалымжан Пірматов бүгінгі үкімет отырысында. Қазақстандық банктердің ел ішінде төлемдер мен ақша аударымдарын жүргізу жөніндегі барлық операциялары штаттық режимде жүзеге асырылып жатыр. SWIFT жүйесінен ажыратылған ресейлік банктердің клиенттері мен трансшекаралық операцияларды қамтамасыз ету үшін балама тетіктер дайындалды. Алайда қаржыгерлер әсері болады дейді, тек тікелей емес жанама. Ресеймен алыс берісіміз ауқымды, әрі бір одақта екенімізді ескерсек, көршілден импортталатын кей тауарлардың бағасы өсуі мүмкін. Неге екенін отандық қаржыгерлер қауымдастығы былай түсіндіріп отыр. Ресейде халықаралық аударымдар баяулап қымбаттай түседі. Бұл жеткізілім тізбектерінің бұзылып, импорт бағасының өсуіне, ал кей тауарлардың уақытша тапшылығына әкеп соғады. Алайда Ресей SWIFT-тен ажыратылғанның өзінде оның жеке осындай жүйесі бар. Қазақстанда дәл осы жүйеге қосылып, SWIFT-ті де қатар қолдана алады. Әзірге Ұлттық банк пен үкімет дағдарысқа қарсы іс-қимыл жоспарын әзірлеген, ол үш сценарийден тұрады: базалық, оптимистік және пессимистік. Алайда әрең баяулатқан инфляцияның тағы да өсіп кету қаупі жоғары. Получается, если у нас сейчас коридор инфляции... Қазір бізде инфляция 5-6% дәлізінде тұр. Ол тағы 1-2%-ға жеделдеуі мүмкін. Пессимистік сценарийде одан да артатыны белгілі. Қазір қандай да бір болжам жасауға ерте. Өйткені жағдай не күрт жақсаруы, не күрт нашарлауы мүмкін. Бұл Украина мен Ресей арасындағы келіссөздерге байланысты. Министрдің сөзінше, жағдай тез арада оңалмаса, экономикаға тигізер зардабы да ауырлай түспек. Мәселе неғұрлым жылдам шешілсе, залалы да соғұрлым төмен болмақ. Қазірдің өзінде рубльдің артынан батып бара жатқан теңгені құтқару үшін Ұлттық банк базалық ставканы 13.5%-ға дейін көтерді. Ресейде валютасы үшін жан таласып жатыр. Орталық банк пайыздық мөлшерлемені 9.5%-нан бірден 20%-ға дейін арттырып жіберді. Қырғыздарда 8.5%-нан 10%-ға дейін көтерді. Әзірге ахуал осындай. Қайырбек. Саят, әдеттегіде маңызды мәліметтеріңізге рахмет. Еске салайын, бізбен байланыста болған Саят Ермек.